И прямо сейчас прямое включение из Центральной избирательной комиссии. Там обещают озвучить официальные данные голосования. Предлагаю послушать самые свежие цифры. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, әріптестер, байқаушылар, 9 маусым күнгі Қазақстан Республикасы президентін кезектен тыс сайлаудағы сайлаушылардың дауыс беруге келуі жөніндегі 16:00-дегі мәліметті сіздермен таныстырамыз. Облыстардың республикалық маңызы бар қалалардың Астананың аумақтық сайлау комиссияларының ұсынған мәліметтеріне сәйкес Астана уақыты бойынша сағат 16:00-ге дауыс беру белсенді жүріп жатыр деп топшылауға болады. 16:00-ге тізімге енгізілген сайлаушылардың 65,9% сайлау бюллетендерін алды. Олардың ішінде Ақмола облысы бойынша тізімге енгізілген сайлаушылардың 75,1%, Ақтөбе облысы бойынша сайлаушылардың 79,7%, Алматы облысы бойынша 78,9%, Атырау облысы бойынша 64,9%, Шығыс Қазақстан облысы бойынша сайлаушылардың 69,8%, Жамбыл облысы бойынша 71,8%, Батыс Қазақстан облысы бойынша 59,8%, Қарағанды облысы бойынша тізімгенген сайлаушылардың 63,1%, Қызылорда облысы бойынша сайлаушылардың 64,5%, Қостанай облысы бойынша 69,7%, Маңғыстау облысы бойынша барлық сайлаушылардың 60,3%, Павлодар облысы бойынша 67,9%, Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 68,3%, Түркістан облысы бойынша 70% сайлаушылар дауыс берді, Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 49,6%, Алматы қаласы бойынша 45,7%, Шымкент қаласы бойынша 55,6% дауыс берді деген хабар сіздерге ұсынамыз. Уважаемые средства массовой информации, коллеги, наблюдатели, участвующие на брифинге, Центральная избирательная комиссия готова вам представить явку избирателей на внеочередных выборах президента Республики Казахстан 9 июня на 16 часов астанинского времени. Согласно данным, представленными областными городов республиканского значения столицы, избирательными комиссиями по состоянию на 16 часов можно сказать, что избиратели Республики Казахстан активно участвуют в голосовании за президента Республики Казахстан. И на 16:00 избирательные бюллетени получили 65,9% от общего количества избирателей, включенных в списки. В том числе по Акмолинской области проголосовали 75,1% избирателей, по Актюбинской области 79,7%, по Алматинской области 78%, 78,9%, по Атырауской области 64,9% избирателей проголосовали, по Восточно-Казахстанской области 69,8%, по Жамбылской области 71,8%, по Западно-Казахстанской области 59,8%. Процента избирателей проголосовали, по Карагандинской области 63,1%, по Кызылординской области 64,5%, по Костанайской области 69,7% проголосовали, по Маңғыстауской области проголосовали 60,3% всех внесенных избирателей, по Павлодарской области 67,9%, по Северо-Казахстанской области 68,3%, по Туркестанской области проголосовали 70% избирателей, по городу Нур-Султан 49,6%, по городу Алматы 45,7% и по городу Шымкент 55,6%. Такая информация на 16:00. Спасибо за внимание.